Сәлем, достар! Бүгін бауыр рулетін жасаймыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазыңыздар. 500 грамм қойдың, не сиырдың бауырын аламыз. Менде қойдың бауыры 500 грамм. Жақсылап осылай тураймыз, 4 бұрыштеп. Ең бірінші пленкасын алып тастаймыз. Осындай бауыр массасы пайда болады. Үстіне 4 жұмыртқа саламыз. 120 грамм қаймақ 20%-ды. Ұн 2 столовый ложка. 10 грамм разрыхлитель хитли салып, жақсылап лопатышкамен араластырамыз. Пергаментке май жағасы, соң құямыз осылай массаны. Бетін біркелкі қып тегістейміз. 180 градуста қызып тұрған пеште 15 минут пісіріп аламыз. Салқындатамыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Ол үшін 150 грамм творожный сырға. Менде сарымсақтың көгі соны салдым. Укроп салса да болады. 150 грамм ерітілген сыр, балқытылған сыр. 2 тіше чеснокты осылай өткізіп саламыз. Жақсылап араластырамыз. Піскен рулеттен пергаментті аламыз. Ортасына начинкасын саламыз. Осындай спатуламен, не болмаса қасықпен әдемілеп жағамыз осылай біркелкі қып. Пергаменттің көмегімен тығыздап, нығыздап жақсылап ораймыз. Бос орамаңыздар, бос орасаңыздар шешіліп қалады тұраған кезде. Ашылып болып көрініп тұрады ортасы. Жақсылап тығыздап орасаңыздар, кескенде де, сүнгенде де өте жақсы болады. Осы пергаменттің өзімен орап, шет-шетін жақсылап буып, холодильникке 2-3 сағатқа сүңгіге қоямыз. Осылайынан қиғашынан тураймыз. Өте жұмсақ, дәмді бауыр рулетін жасап көріңіздер. Жасағынан шығады, дәмі ерекше тілі үйреді. Қонақ келгенде
stolga jasap koyuğa boladı. Kanalımı unutmayın, like basıp komentar yazınızlar. Kelesi kezdeşkenşe.